Медконсульт командасы хирургиялық оториноларингология кафедрасының доценті Сима Коч ханымда қонақта. Бүгін дәрігер бізге барлық жастағы науқастарда қорылдауды зарарсыз микрохирургиялық әдістерді қолданып, қалай емдеуге болатынын айтады. Сәлеметсіз бе? Бүгін мен қорылдау және апной туралы ауруларды емдеуде қандай хирургиялық әдістерді қолданатынымды айтам. Қорылдау және ұйқы апноясы бұл өмірге әсер ететін процесс. Бұл ауруы бар адамдар таңертең қиын оянады, аузы құрғайды, күндіз тез шаршайды. Оларда депрессиялық күй бар. Түнде денеде оттегінің жеткіліксіз болуына байланысты олар қан қысымының жоғарылауы, жүрек ауруы, қант диабеті сияқты ауруларға шалдығады. Қорылдауға шағымданып келген адамдарды алдын ала тексеруден өткізіп, содан кейін эндоскоп арқылы тыныс алу жолдарын тексереміз. Алдымен мұрнын тексереміз. Сүйекте немесе шеміршекте өсінділер бар ма, соны білеміз. Содан кейін біз таңдай тілде, кішкентай тілде ақаулардың бар жоғын білу үшін тілді тексереміз. Кейін біз пациенттерге зертханада ұйқы тесттерінен тексерілуін ұсынамыз. Полисомнографияда, яғни түнгі ұйқыны зерттеуде, біз пациенттің ұйқысын таңертеңге дейін түсіріп аламыз. Сол арқылы біз апнойының қандай сатысында екенін, оттегінің деңгейінің, жүрек соғу жылдамдығының және тағы басқа алынған мәліметтерге назар аударамыз. Осы мәліметтер негізінде баға береміз. Науқасты тестілеу, эндоскопиялық зерттеу және басқа да қажетті зерттеулердің нәтижесінде ауруды емдеудің қолайлы әдісін табамыз. Қорылдауды хирургиялық емдеу альтернативті емдеудің бірі болып табылады. Хирургиялық емдеуге жарамсыз науқастар үшін сипап терапиясын қолдануға болады. Бұл арнайы құрылғылармен қорылдау және апной ауруларының дамуын болдырмауға көмектесетін терапия. Кейбір науқастар тобы үшін біз кейде осы ауруларға арналған дәрі-дәрмек терапиясын қолданамыз. Кейбір пациенттерге біз қорылдауды азайту үшін тыныс алу аппараттарын ұсынамыз. Мен операция жасағанда таңдай тілді кеспей жасайтын жаңа технология мен заманауи технологияны қолданамын. Біздің пациенттерді не күтеді? Операция 2 сағатқа созылады. Операциядан кейін тағы 2 күнді ауруханада өткізуге кеңес береміз. 5-ші күннің өзінде біздің пациенттер шетелдік азамат болса, өз отанына аман-есен орала алады. Ал бірнеше аптадан кейін пациенттеріміз ұйқы сапасының ғана емес, өмірі де жақсарғанын байқай бастайды. Осылайша біздің науқастардың бас ауруы азаяды. Кейбір науқастар тобында қант пен қан қысымы көрсеткіштері қалыпқа келеді. Егер сізде ұйықтау дұрыс болмаса, қорылдау және апной болса, оған аса назар аударыңыз. Қазіргі уақытта заманауи жаңа технологиялар мен емдеу әдістерін қолдана отырып, біз жақсы нәтижеге қол жеткізе аламыз. Баршаңызға қайырлы күн. Сау болыңыздар. Егер қорыл сіздің және сіздің жақындарыңыздың өміріне зиян тигізіп жатса, медконсульт мамандарына хабарласыңыз. Біз сізге қажет нәрсенің бәрін жасаймыз.